Бізбен бірге Нұрбек Қабдырахманов жаңа ғана IBA Nomad турнирінде кездесіп қалдық. Соңғы жекпе-жегім кішкене даулы болып қалды. Енді ештеңке жақсы демекші. Ең бірінші сол жекпе-жекті талқылап көрейік. Енді жырға созылып кеткен жекпе-жек қой, рематч болды. Бірінші жекпе-жекте даулы болды. Біріншіде ол ұтты деді, екіншіде сен ұтты деді. По факту барлығы керісінше болды деген сияқты. Жалпы осы екі жекпе-жек айтсаң, енді логика бойынша трилогия болу керек сияқты ғой бұл жерде. Логика болу, да. Он чемпион. Чемпион. Болды. Если не айтса болды. Көрдіңіз ғой, ол журналист уже сколько лет работает, біледі ғой бәрін, көреді. Ну, по поводу боя, өздерің көрдіңіз ғой, жалпы сізден де аналитический сұрақ қойдым. Вообще жалпы қалай қарайсыз осы бойға деп. Жалпы сіз ойыңыз қандай болды? Мен қарап үлгермедім, шынымды айтайын. Арман қарады, Арман сенің жеңісіңді көрді ол жерде. Мысалы, Арман 3-2 екінші жекпе-жекте, именно екіншіні Нұрбек Қабдырахманов ұтты деп маған айтты. Мен шынымды айтайын, қарап үлгермедім. Сол бой сосын қалып та кетті. Ол менің кінәм болса былайша айтқанда. Жалпы клуб төрешілер мен ұтты деп ойлайды, потому что топологияға запрос кинули, потом они говорят, то, что вот буквально все решения, то, что я выиграл, не единогласно, но с каким решением там не мажорити болды ма? Большинство, да. Ну, там бір момент, один факт удивил, то, что 50-45 дали. Бес раундты бірден беріп жүрді. Сол момент кішкене сұрақ қойдық негізінде, бірақ енді үшінші жекпе-жек болу ықтималдылығы қаншалықты балғын жеңіс олмен. Енді жұртқа да қызық деген сияқты, нүктеде қою керек дегендей. Жалпы, если лига қызықты болса, болады, неге болмасқа. Қазір уже сам менің орныма шығып жатыр балғынмен. Ал, думаю, не актуально. Найзада білмеймін енді, төбелесем ба, төбелеспеймін ба. Солай ма? Тіпті төбелеспей қалуың да мүмкін ол жақта, ендеше не жоспар, алдағы уақытта қандай жекпе-жектерді көріп қалуыңыз мүмкін? Қазір қандай келіссөздер жүргізіп жатыр? Шет жағасын айтып жүрсің. Мен мақсатым шетелде өнер көрсеткім келеді. Өйткені Қазақстанда көп тұрып қалдым. Сіз айтқандай, сіздің подкастқа қарағанда көп біздің жауынгерлеріміз Қазақстанда тұрып қалды. Шетелде аз. Мысалы, Қырғызстан, Өзбекстан байстеріңізден қарасақ, олар географиясы өте үлкен да. Япония, Ryzen, LFA и так далее. Сосын мынадай сұрақ барды айтпақшы, қазір Әли Бедіріске қатысты, ол сіздерге де қатысты болуы мүмкін. Допинг дауы, енді допинг деп жатыр, ол енді по факту бір іш жауап бұл жігіттер өсіп кетіп, қарсыластарды патырлатып нокаутқа құлататын дәлел не емес, ол өзде түсіндіріп айтты, не нәрсе екен. Сол жайлы айтсаңыздар, өйткені мен білуімше UFC барлық запрещенный препараттарды тыйым салынған барлығын жібереді тізімін. Ағаттық қай жерден кетті сонда? Жігіттер қалайша бұл енді тыйым салынған препарат екенін білген жоқ. Енді былай қазір, если оправдать, да, в сторону, сказать в сторону любви оправдания, кажется, кішкене детское оправдание сияқты. Потому что не знал, да, білген жоқ негізінде. Білмей ішті осы препаратты негізінде. Яғни ол UFC-де бұны қолдануға болады деп ойлаймын. Өйткені UFC-дегі еместер қолданады оның барлығын, біз білеміз. Болады деп ойлады негізінде. По старинке, да? Автоматын үші салған ғой. И да, он признается в интервью, говорит то, что вот, жігіттер, мен қателестім, кім қателеспейді. Келесте бүкіл болашақ UFC жауынгерлерге жақсы сабақ болады. Бірақ негізі ондай препараттарды UFC-ден тыс жерде қолданады, және ол сондай бір өте бір керемет бір дәрі не болып есептелмейді, допинг болып есептелмейді. Ол мүлдем ондай сверхъестественный заттар ондай бермейді. Енді өзіңе қатысты айтып кетсең, қазір қай жақта жүрсің, не істейсің, қай жерде бой көрсетіп қалуы мүмкін деген сияқты? Менде вообще пока ничего не известно. Мына жаңағы Орда промоушен ашылып жатыр ғой. Сол жақтан предложение түсті. Соны қазір ойластырып жатырық. Бұйырса соперник бәрі гонорар бәрі тапса, өзі ол.
әзірше демек сенің жалпы найзадағы да болашағың белгісіз, иә, ол жақта жалпы жекпе-жектерде жоқ дейсің ғой. иә білесіз ғой братан, ұтылсаң Ешкімге иә ешкімге керек емессің, андай невесомости боласың да. Вроде бы найза чемпион болдым, там перспектива болды, шетелге барасың, ана промоушенға барасың. Қазір ұтылып қалдым, все бәрі басылып қалды, ажиотаж басылып қалды, интригалар бәрі басылды. Бірақ халық кім чемпион біледі ғой, кім чемпион. Енді жалғас жақсы үлгі қазір, иә, сіздерге мысалы сіздер жалғастардан кейін екінші үлгі бір толқын болдыңдар, Әліби, сен, Дастан деген сияқты, бірақ кішкене карьераларын қазір біреуінің допингке, біреуінің төрешілерге байланысты карьералары тоқтап жатыр да, ал жалғастың карьерасы бір екінші дем ашылып ары қарай кетіп жатқандай. Осы жалғастың бір сондай бір ағалық қасиеттерін айтып жатыр. Мысалы неге мен білуімше жалпы залдағы жігіттерге қатты әсер еткен, қазірде бір қатты бір мотивация беретін бір әлеуеті бар да. Мысалы сен қазір карьераң тоқтап қалған кезде, бүлкім андай карьераң кішкене кризисте тұрған кезде сен мысалы жалғасқа қарауың керексің, иә, мысалы оқытып. Әрине 40 жасқа дейін қазір төбелесуі мүмкін, әлі тіпті UFC туралы айтып жатыр да. Сол жайлы айтып жүрсең, жалпы қазір жалғастың екінші бір өрлеуі жігіттерге қаншалықты бір мотивация әсер беріп жатыр? Жалғас ағамыздың мотивациясы өте зор. Негізінде кішкентай кезімізден подростковый возрасттан қарап мотивация алдық қой негізінде. Көп кісілерге, көп балдарға, біздің залдың емес балдарға көмектесті. Көп балдарға жолын ашып берді негізінде. Ана промоушенға тығып, мына промоушен тығып. Қазір ода, второе дыхание. Мен өзім таңғаламын. Қазір жалғас вообще мүлдем басқаша қозғалады, техникасы өзгерді. Ол айтуы бойынша, Нұрбек, я понял, как драться. Я понимаю, я понял, как надо тренироваться. Солай ма? 40 жаста. Менің уақытым әлі көп дейсің ғой. Игорь Северинға қарсы титулды жекпе-жекті өзің қалай ойлайсың, қаншалықты жалғасқа қиын болды? Қалай дегенмен жас қарсылас, жеңілістер өте аз, салмақты ауыстыру керек болады жалғасқа. Жас қарсыласының салмағына көтерілу керек. Бір плюс бар, жалғас ағамызға өте көп, не надо весогонку очень такую. Он обычно много гоняет, да, 12 килограмм, здесь надо чуть-чуть меньше гонять, и, соответственно, денсаулықты оставляет, и дальше свежий он может драться с новыми силами и так далее. А қарсыласы енді мықты, надо признавать, жас, взрывной, удар бар, наглый, как-никак октагон чемпионы. Оңай болмайды. Жалғасқа қатысты енді оның мұндай фишкасы бар, өзінің артынан сүйреп жүреді әрдайым, октагонға Дастанды кіргізді, кезінде Fight Night'та қателеспесем сен бір-екі жекпе-жегін жасап берген адам. Қазір мысалы сені бір октагонға кіргізу мүмкіншілік бар ма? Ондай жалпы өзің қалай қарайсың ондай батыстық лигаға? Шын айтсам, уже Дастанды кіргізді, қазір уже шанс жоқ бізге. Өйткені біздің регион, жалпы Центральный Азия, Қазақстан, оларға қызық емес. Біздің халық, допустим, подписка сатып алмайды, прямой эфир сатып алмайды. То есть, мүлдем вообще ақша бермейді, допустим, промоушен. Никакой рекламы и так далее. Тек просмотр болмаса, флаг и там. Әлеуметтік желіде белсендік дейсің ғой, болды. Ол Нұрбек жақсы, алдағы уақытта енді сәттілік, карьераң бір жаңа бір деңгейге шықсын деп тілейік. Бұйырса. Рахмет үлкен.